Bir aptadan son Astana'da Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің 21-ші хатшылық отырысы өтеді. 3 жыл сайын өтетін шарада 2023-2033 жылдарға арналған даму тұжырымдамасы талқыланып қабылданады. Оған әлемнің бірнеше елінен делегаттар және дәстүрлі діндер өкілдері келеді деп күтілуде. Съезде көтерілетін негізгі мәселе келісім және бейбітшілікті орнату мәселелері. Сонымен қоса осы дін алаңында дінді кері ниетте қолданатын топтардың, мысалы, экстремистік немесе террористік идеялардың таралуын алдын алу үшін осыларға қарсы, жаңағы былай айтқан кезде, диалогқа шақыру мәселесі, осы құндылықтарды сынға алу, осылардың зардаптарын түсіндіру, осы мәселелер.